Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Аллаға мақтау, пайғамбарымызға салауаттар болсын. Алла субхану ва таала баршамызды өз рахметіне алып, қиямет күні жүздеріміз жарық етіп, тәубесі қабыл еткен құлдарының қатарынан еткен болсын. Бүгін имам Қуртубидің «Мата танқати'у ма'рифатул абди минан нас ва фит таубати ва баяниха ва фит таиб ман хуа» деген, яғни адамның жанындағы, яғни өлім сәтінде жатқан адам жанындағы, айналасындағы адамдарды қашан естімей қалады. Жалпы тәубе ету және кім нағыз шынайы тәубе еткен болып есептеледі. Міне осы тақырыпта иншалла сабағымызды бүгін бастаймыз. Жалпы бұл жөнінде Абу Муса аль-Аш'ари былай дейді: «Сәәлту Расулаллахи саллаллаху алейхи салам мата танқати'у ма'рифатул абди минан нас қала иза аяна» дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламнан былай деп сұрадым дейді: «О Алланың елшісі, адамдар жандағы, яғни өлім сәтінде жатқан адам жандағы адамдарды қашан естімей қалады? Немесе олардың танымы қашан бойынан кетеді?» дегенде пайғамбарымыз «Иза аяна» деді, бір ғана сөз, егер де көрсе деді. Аяна дегеніміз енді бұл жерде өлім періштесін, немесе періштелерді көрген кезде оның жанындағы адамдарды ешқандай естімей қалады дейді, ол естімей қалады дейді. Оны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның келесі бір хадисі қуаттайды: «Инналлаха яқбалу таубатил абди ма лам юғарғир» деген. Яғни расында Алла субхану ва таала пендесінің тәубесін жаны алқымына тірелгенге дейін, немесе жаны алқымына келмейінше қабыл етеді деген. Ғарғара деп келеді. Ғарғара дегеніміз қырылдау ғой, негізі тамағының қырылдауы. Міне бұны арабтар ғарғара дегеніміз, яғни жаны алқымына келмейінше тәубесін қабыл етеді деген. Міне егер де өлім періштесін сол кезде, сол сәтте көретін болса, әрі жаны алқымына тірелген болса, онда он өзінің жаңағы жәннаттағы орын болса, жәннаттағы орның нығметке бөленгенін, немесе тозақтағы орын болса, тозақтағы шұңқырын сол жерде, сол сәтте көреді дейді. Міне сондықтан да негізі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам жаңа хадисінде айтқандай, міне жаны алқымына келмейінше тәубесі қабыл етіледі. Егер жаны келіп қалса, жаңағыдай алқымына жетіп қалса, көзіне періште көрінсе, ол сәтте оның иманы да тәубесі де қабыл болмайды. Алла субхану ва таала Құран кәрімде «Фәләм яку ямнаухум иманухум ләмма рау бәсәна» дейді. Егер де біздің олар қиыншылығымызды көргенінде дейді, олардың имандары ешқандай пайда бермей қалады дейді. Яғни өлім періштесін көрген кезде, өлім періштенің өзін көру үлкен бір қасірет, қайғы ғой. Сондай жүзінің қорқынышты бейнесінен адам өзінің кім екенін, айналасындағы кімдер отырғандығын аңғармай қалып, тіпті оның сол жерде айтқан сөзі де, тәубесі де иманда қабыл болмай қалады дейді. Алла субхану ва таала тағы келесі аятта «Валайсатит таубату лиллазина я'малуна ас-саййиати хатта иза хадара ахадухумул мауту қала инни тубтул ан» дейді. Сондай күнәні істерін істеп, жаны алқымына, яғни өлім періштесі кеп жанын алайын деп жатқан кезде, мен қазір тәубе еттім деген адамның тәубесі ол тәубе емес дейді. Көрдіңіздер ме? Өйткені ол тірі кезінде өлімді жоққа шығаруы мүмкін, немесе оған дайындалмауы мүмкін, тәубесін кейінге сырғызуы мүмкін, немесе ертең істеймін деп, негізі ертеңге тек қана шайтан шақырады ғой. Міне солай ұмытып, енді өлім сәті келгенде болды ғой, ақиқат ашылды ол жерде. Сол кезде тәубе еттім деп қалады кез келген адам, бірақ оның тәубесі қабыл болмайды. Фирауын да білесіздер, Мусаның артынан түсіп
тіпті олар теңізі қақ айырылып сол жерден өтіп кеткенде соның арасынан өтемде соңынан теңіздің астында қалды. Сол сәтте Фирауын не деді? Бәни Исраил иман еткен Раббысына мен де иман еттім деді, бірақ оның ешқандай иманы, тәубесі қабыл болмады. Алла субхану ва тағала оны ғибрат ретінде міне денесін жерге тастап қойды. Қазіргі таңда көріп жатсыздар, естіп те жатсыздар, осы Фирауынның лағнет атқырын несі, денесі бір музейде жатыр міне. Алла субхану ва тағала оны бізге ғибрат ретінде тастап кетті. Демек, оны көрген адам не істеу керек? Тәубеге ұмтылу керек. Сондай, мысалы, ол біліп тұрды ма, білмеді ма, қараңыздар, өлім сәтінде не істеді? Тәубе еттім деді міне. Иман келтірдім деді, бірақ оның ешқандай пайдасы болмады. Демек, хадисте ғар-ғара деді. Өлім жаны алқымына келмейінше деді. Осыған дейін тәубе есігі ашық. Болды. Ұмтылу керек, әрекет ету керек. Егер де көзіңізге періште көрінетін болса, болды, бітті. Ол одан кейін тәубесі қабыл болмайды. Мынау адамның мына жерде тамыры бар, жүрекке қосылған. Қандай? Артерия ма? Уәтин дейді міне. Бұл көкіректен бастап адамның алқымына қарап осы жерден не істейді? Рухы шығады. Міне осы жерден тамыр кетеді дейді. Сол кезде адам жаңағы алқымына тіреледі екен, ғар-ғара болады. Міне осы көкірегінен бастап оның көзіне періште көрінеді дейді. Көкірегінен бастап жаны мынау алқымына жетіп атқанында бітті, оның тәубесі қабылмайды. Осыған дейін не істеу керек? Тәубе етіп қалу керек. Үмітін үзбеу керек. Үміт деген сол жерге дейін не істейді екен? Шегі сол жерге дейін. Сумма ятубуна мин қариб дейді. Яғни олар кейін дереу тәубе етеді дейді. Міне осы жерде ғалымдар бұл тәубе қандай тәубе? Осыған өздерінің әрқалай пікірлерін айтады муфассир ғалымдар. Ендеше бұл жерде мен қариб дегеніміз ол қабла муайяна, яғни періштені көрмей жатып дейді. Қараңыздар, періште көзіне көрінбей жатып, ол тәубе етсе тәубесі қабыл болады дейді. Сондай-ақ жаңағы есін жоғалтпай жатып дейді. Есін жоғалтып жанындағы адамдардың естімей қалатын болса, онда ол тәубе болмай қалады. Мына жерде Мұхаммад әл-Варрах деген кісі бұлай өлең шумақтармен келтірген екен: «Қаддим ли нафсик тәубәтен маржуәтен قبل الممات وقبل حبس الألسن بادر بها غلق النفوس فإنها زخر وغنم للمنيب المحسن деген екен. Яғни өлім келмей жатып, тілің күрмеленіп байланбай жатып, негізгі саған берілген, үміт етілген тәубені өзің соған тәубеге ұмтыл дейді. Яғни мәржуатун деген сол жаңағы неге дейін дейді, періште көрмей жатып, негізі үміт әлі үзілген жоқ ол. Міне соған дейін тәубе етіп қал дейді. Фәбәдір биха, яғни асық дейді. Ұмтыл, асық дейді. Өткені адамның тынысы тарылмай жатып, оған асық. Өткенін бұл сәтіне, яғни оған дейін тәубе еткені, бұл көркем тәубе етушінің әрі олжасы, немесе бір шыңға жеткен үлкен үлесі деген екен. Сондықтан да бұл жерде не деп жатыр бірінші ғалымдар? Қабләл муайяна, періште көзге көрінбей жатып тәубе ет деген. Ал енді кейбір ғалымдар күнә істеді ма, соңынан дереу тәубе ету керек дейді. Бұның мағынасы осылай. Яғни күнә істеп қойды ма, шынымен тәубе етіп, істеген ісіне өкініп, оған қайтпаймын деп, он жаңағыдай тәубе етіп, соңынан арғара істей беретін болса, ол тәубе емес. Міне бұл жердегі аяттың мағынасы тәубе ету деген сөз, яғни дереу деген, сол күнәнің артынан тезде, лезде тәубе ету. Міне сондықтан да мына жерде күнә істеп қойдың ба, әрине жамандықты нелер жояды? Жақсылықтар жояды. Сондықтан да оның артын жақсылықпен толтыру керек. Мынау өлім періштесі көзге көрмей жатып, негізі жақсы амалдар көп істеп қалу керек. Ал енді Хасан Басри былай дейді: Ібліс жерге түсті. Түскенде қуғынды алып түсті. Алланың рахметінен алшақтады. Міне сол жерде оның айтқан сөзі бар: Раббым, сенің ұлықтығыңа сеп деді. Адам себепті рахметіңнен алыстадым.
Ендеше олардың жаны тәнінен шықпас бұрын оларды өзімен бірге тозаққа алып кетем, адастырам деді. Сонда Алланың да серт алғаны бар. وَعِزَّتِ لَا أُحْجِبُ التَّوْبَةَ عَلَى ابْنِ آدَمْ مَا لَمْ تُغَرْغِرْ نَفْسُهُ дейді. Қараңыздар, ұлықтығыма серт дейді. Егерде адамның жаны алқымына тірелмейінше, адам баласының тәубесін қабыл етем. Яғни оған тосқауыл қойып қоймаймын. Тәубе есігін ашып қоям деді. Міне. Сондықтан да пайғамбарымыз хадисінде айтады ғой, күллу ибн адам хаттаун, әрбір адам баласының бәрі қателесуші. Сол қателескен пенделердің ішінде ең қайырлысы әрі жақсысы тәубе етушілер деген. Тәубе ету демек баршамызға уәжіп парыз екен. Өткені Алла субхану ва тағала Құран кәрімде Тубу илаллахи жамиан айюхал муъминун лааллакум туфлихун. Ей мүміндер, түгелмен сендер Аллаға тәубе етіңдер дейді. Мүмкін құтыларсыңдар дейді. Қараңыздар, біз негізі бәріміз қателесуші, пендеміз. Қателеспейтін ешкім жоқ. Өткені пайғамбарымыз хадисінде айтты, егер де сендер күнә істемейтін болсаңдар, мүлдем, онда Алла Тағала сендерді жойып, орындарыңа күнә істеп, сол күнәсіне тәубе етіп, өкініп, жақсылық істеген адамдарды алып келуші еді дейді. Демек, бәріміз қателесеміз, тек қана пайғамбарлар ғана не? Күнәдан пәк. Алла субхану ва тағала ондай құлдарды пенделердің арасынан таңдап не істейді? Күнәдан пәк етіп қояды. Үлкен және кіші күнәлардан олар пәк. Алла субхану ва тағаланың тауаб рахим деген сипатын білеміз. Тәубені қабыл етуші, мейірімді деген. Демек, тәубені қабыл етуші деген сипатқа ие болатын болса, онда ол кімнің тәубесін қабыл етеді? Күнәһар пенделерін. Сіз бен біз күнәһар екеміз сонда. Қателеседі екеміз. Міне, сондықтан не деді? Тәубе етіңдер деді. Мүмкін құтыларсыңдар деді. Қараңыздар. Құтылу жолын көрсетіп қойды. Адам алейхиссаламнан бастап қияметке дейін адамның бәрі қателеседі. Адам алейхиссалам о баста білесіздер, қателесті. Бірақ оның Адам алейхиссаламның кейін тәубе еткендігін ғалымдар не деп сипаттайды? Қалай түсіндіреді? Алла субхану ва тағала мына ағашқа жолама деді. Ол былай түсініп қалды. Мысалы, бір бау ақша болатын болса, барлығы алма ағашы дейік. Соның бір көшетін көрсетті дегендей. Демек, мынаған ғана тыйым салды, мынаны жей берсем болады дегендей. Адам алейхиссаламның шынайы ол несі емес деді, істеген ісі күнә емес, жалпы көрініс жағынан. Сондықтан да ол бүкіл пайғамбарлар күнәдан пәк деген осы. Пайғамбарлардың білесіздер, үмметіне Алланың әмірін жеткізуші деген сипатқа ие, шыншыл, аманатшыл, зерек және исма, күнәдан пәк деген сипатқа ие. Білеміз. Сондықтан да ғалымдар бұл жерде Құран тікелей алып, міне пайғамбарлардың өзі күнәһар істейді деген ол пайғамбарларға жат нәрсе. Пайғамбарларға уәжібі не екен? Күнәдан пәк болу екен міне. Сондықтан да бұл жерде не? Тәубе ету баршамызға міндет парыз. Енді қандай тәубе? Тубу илаллахи тәубетен насуха деді. Келесі аят, кейінгі аят. Шынайы тәубе деді. Аллаға тәубе етіңдер, яғни шынайы тәубе етіңдер деді. Енді бұл жерде шынайы тәубе дегеніміз қалай? Оның 4 шарты бар дейді кейбір ғалымдар. Жүрекпен өкіну, істеген ісін тастау, оған қайта оралмау және үмітпен несі үрей жүрегінде болу дейді міне. Осы 4 шартты алға тартатын болса, оның тәубесі шынайы болады. Егер одан кейін күнәға бейімделмесе, тәубесі қабыл болады дейді міне. Ал кейбір ғалымдар не дейді? Бірінші, істеген ісіне өкіну және кәсіратул истиғфар, көп Алладан кешірім жарылқау тілеу деді. Ал енді истиғфар дегеніміз тек қана тілмен шектелмеу керек дейді. Жүрекпен де қосылу керек дейді. Тілімен айтып қойып, егер ісіңді істей беретін болсаң, онда ол тәубе емес дейді. Сенің сол жаңағы, яғни ісіңді істеп тұрып, тіліңмен айтқан истиғфарыңа тағы да истиғфар қажет дейді. Көрдіңіздер ма? Ол жалған болып қалуы мүмкін. Мына жерде Хасан Басри біздің айтқан истиғфарымыз тағы да бір истиғфарға мұқтаж дейді. Сонау табиин,
Кибар табиин дейді ғой, ұлы үлкен табииндардың бірі Хасан Басри осылай айтып жатыр. Бұл солардың дәуіріндегі айтып жатқан сөздер. Қараңыздар, қазір біздің қоғамымызға, қазір біздің дәуірімізге назар салатын болсақ, онда истиғфарымыздың баршасы тағы бір истиғфарға мұқтаж болып қалады. Күнәні істеп жүре береді, қайтпайды. Тілмен ғана айтсам жойылып өшіліп кетеді, қолына жаңағыдай тәсіп ұстап алуы мүмкін, истиғфар айтам дегендей. Бұның барлығы өзінің алдап жүрген болып есептеледі дейді. Өзін мазақ еткен болып есептеледі дейді. Али радиаллаху анху мешітке кіргенде бір кісі намаз оқыды дейді. Намаз оқып тез оқыды, кейін артынан Аллахума инни астағфирука ва атубу илейк деп тез айтты дейді. Саған тәубе етіне кешірім сұраймын деп тұрып кетіп берге деп шақырып алады. Сенің негізгі бұл айтқан истиғфарың немесе тәубең өтірікшілердің тәубесі деп айтқан екен. О, мөміндердің әміршісі, онда шынайы тәубе қалай болмақ дейді ғой. Сонда Али радиаллаху анху оған былай деп жауап береді. Алал мади миназ зунуб ан-надама. Надама дейді. Сен бұрынғы істеп қалған күнә істеріңе өкінуің керек. Вали тад'ил фараиди ал-аяда. Намаздарын оқынбай, оразаларын тастап қойған болсаң, орнын толтыр дейді. Қараңыздар, орнын толтыр дейді. Вараддул мазалим иля ахлиха. Біреуге зиян жеткізіп қойған болсаң, жәбірленушіге өзінің ақысын қайтар дейді. Ва идаи бин нафси фи таати кама азабтаха фил маъсияти. Нәпсіңді мысалы күнә істеп жүріп бұрын әбден не істедің, соған дағдыландырған болсаң, енді оны керісін іште. Алла субхану ва тағалаға құлшылық қылуға нәпсіңді соған бағындыр дейді. Ва изақатун нафси мирарату таати кама азақтаха халаватул маъсия. Нәпсіңе күнәнің ләззатының дәмін тарттырғаныңдай, енді Аллаға құлшылық етуге сол нәпсіңе құлшылықтың ашылығын тарттыр дейді. Өткені нәпсіге ол ауыр келеді, құлшылық ауыр келеді, ащы келеді дегенде, қатты келеді дегенде. Міне сон не істе дейді? Дәмін тарттыр дейді. وأن تزين نفسك في طاعة الله كما زينتها في معصية الله. Яғни күнә істерді әбден сен істедің, күнә істерінен безендің деген сөз. Демек, Аллаға құлшылық қылуға сен өзің құлшылығыңмен безен дейді. وَالْبُكَاءُ بَدَلُ كُلُّ ضَحِكْ ضَحَكْتَهَا дейді. Яғни айқайлап, оқоқа деп күліп жүрген болсаң, сол күлкіңнің орнын жылаумен толтыр деген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи білесіздер, бір топ сахабалары өздері өзара әңгімелесіп, күліп, дауыстарын көтеріп күліп отырған еді. Пайғамбарымыз жанынан өтіп бара жатып не деді? Сендер егер менің білгенімді білгендеріңде аз күліп көп жылайтын едіңдер деген екен міне. Ал енді кейбір ғалымдар бұл жаңағы Мұхаммад Абу Бакр әл-Уаррах деген кісі. Тәубе деген сөз, жалпы шынайы тәубе дегеніміз, ол жер кең болса да саған тар болып көріну дейді. Тарылу дейді. Білесіздер ме? Тәубе сүресінде Алла субхану ва тағала арнайы 3 адамға арнап, әлгі үшеуінің деп, артта қалған әлгі үшеуінің тәубесі деп атап көрсеткен не бар? Аяттар бар. Енді оның оқиғасын білесіздер, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам Табук ғазауатына шығып бара жатқанда бір ай бұрын ескертті. Жолымыз, сапарымыз алыс, қиыншылық деген басымыздан асады. Сондықтан да не істеріңдер, қамданыңдар, жорыққа шығуға дайындалыңдар деп алдын ала ескертті. Міне сол пайғамбарымыздың жанына көптеп сахабалар, яғни қарттары да, ішінде әлсіз аурулар да келіп, Алланың елшісі, мені алып барашы, мен де барайын сендермен. Ішінде кейбір кедей, қолдары қысқа адамдар да мысалы барды, ешқандай қаражат жоқ. Бірақ пайғамбарымыз бәріне қайтарып жоқ, алыс сапар қиын болады деді. Міне соның ішінде сондай жағдайы бола тұра. Соның бірін атап өтетін болса кім? Кааб бин Малик. Ол айтады, сол өзінің сөзінде келтіреді. Сол кезде басқа нелерді қояйықшы, бірақ сол кезде мен өте жағдайым жоғары еді, жағдайым бар еді, бәріне жеткілікті еді.
бірақ жалқаулық басымдылық болды дейді. Пайғамбарымыз мынау Бадыр соғысына да ол қатыса алмай қалған. Байатул ақаба дейді ғой, пайғамбарымызға келісім берді ғой барлығы, қолдарын берді ғой жаңағы Мединеге көшпей жатқанда. Міне соған қатыстым дейді, бірақ Бадырға қатыса алмадым. Кейіннен осы қалып қойғаным Табук азабаты болды деп өзінің несін оқиғасын баяндап береді. Міне қараңыздар, сол сахабалар жағдайы жоқ болса да пайғамбарымыз жанына келіп өздерінің нелерін айтты, бірақ пайғамбарымыз қайтарды. Жоқ, сендердің шамаларың келмейді деді. Сонымен пайғамбарымыз жақындаған сайын бәрі не істеді? Қамданды, өздерінің қажетті заттарын алды. Сонымен сапарға шықты. Ол енді бұл жерде Кааб айтып жатыр, мен жетіп алам деген сөз мені қатты алдады дейді. Олар жолға шығып кетті. Артынан ілесіп алам деген сөзді алдады дейді. Соңынан кетіп қалады, бітті соң. Қараңыз, қалып қойды. Пайғамбарымыз сол Табукқа барғанда, Кааб, қайда Кааб деп сұрайды ғой. Ішінде сахабалар кейбіреулер, ол жаңағы үйіндегі әйелдермен қалды мұндайын деп жаман жағынан айтады. Ішінде тағы кейбір сахабалар, жоқ, олай демеңдер, біз одан тек қана жақсылықты көрдік деді. Бірақ пайғамбарымыз үндемеді сол кезде. Бір кісі еңбектеп келе жатқан еді жолда. Сонда пайғамбарымыз пәленше болсын деді. Пәленше болғай деді. Сол сахаба болды. Қараңыздар, артта қалып қойса да, жарты жолда аты өліп, мұндай болса да еңбектеп соңынан жетті ғой. Қараңыздар, ол соғыс аяқталады, пайғамбарымыз оралады. Оралғаннан кейін артта қалып қойған 70-ке жуық адамдар өзінің несін, жаңағы үзірін айта бастайды. Мен үйтіп қалған едім, мен бүйтіп қалған еді деп бәрін пайғамбарымыз жарайды деп, жақсы деп оларға дұға етіп, Аллахым оларға кешірім ет деп дұға етеді. Кезек кімге келеді? Каабқа келеді. Сен не істедің? Не қойдың? Менің айтатын ешқандай себебім жоқ дейді. Қалдым ба? Қойдым, болды. Сонда пайғамбарымыз мынау дұрыс айтады деді. Рас айтты деді. Өтірік сөйлеген жоқ деді. Сонда пайғамбарымыз Алланың үкімі келгенше сен ары бізден жүр деді. Сонда шындықты айтқан 3 сахаба болды сол жерде. Кааб, Мурара деген, Хилал деген 3 сахаба. Үшеуін осы шектеу қойып қояды. Бізден не алыңдар? 50 күн негізі солай не қойған, шектеп қойған. Міне сол 50 күні бір ұзақ бір жыл болып кеткендей дейді ғой. 50 күн, 50 жылдай сол аралық қараңыздар. Жер тарылып қалғандай болды дейді ғой. Өзінің нағашысымен жолыққанда семен сөйлесуге пайғамбарымыз тыйым салды. Біз міне болмайды. Ол енді содан кейін қой, енді қалай енді деп, ол бірте тынысы тарыла бастады. Кейіннен оған сол кезінде өзге дін өкілі болып кейін исламды қабылдаған болса, сол жақтан хат түседі. Сенің өзіңнің достарың шеттетіп жатқан болса, сен бізге келгін, біздің дінімізді қабыл ет деп. Сонда бұл фитнаның үстіне фитна келіп жатыр, жоқ. Қараңыздар, үлкен сынақ. Сонан пайғамбарымыз соны не істеді? Әйелдерін де шектетті, болды. Қызметінен мүлдем шектетіп тастағанда деді. Ішінде жаңағы қартайып қалған сахаба бар еді. Соны әйелге пайғамбарымызға, Алланың елшісі, пәленше негізі ол қартайып қалған қызметінде бола берейінші мен. Бірақ жақындама дейді. Жақындауға мүлдем шамасы жоқ. Азаннан кешке дейін сол құлшылықта көзінен жас кетпейді дейді. Сонда Каабқа біреу айтады ғой, сен де пәленше сияқты әйелің алдын қайтар болса, жоқ дейді. Ол қартайған болса, мен әлі жаспын ғой. Ондай себептерін айтуға жоқ. Соңынан Алла субхану ва тағала сол сахабалар арқылы оған Каабқа сүйінші хабарын жеткізеді. Сүйінші дейді. Айта ғой, қандай хабар келді? Жақсы хабар дейді. Өзінің үстінде киімін не істеді? Соған сүйіншіге беріп жіберді. Сол күні менің үстімдегі жалғыз ғана киім еді дейді. Басқа біреудің киім алып, пайғамбарымыз алдына барған, бірақ маған аят түседі деп ойламаған дейді. Қараңыздар. Алла мені қорғап алды. Алла бізді ақтады, тәубеміз қабыл етті. Бірақ әлгі үшеуінің деп атап көрсеткеннен кейін, бұл оған қатты үлкен бір бақыт болды. Міне сол сахабалар қараңыздар. Тәубесін бұл жерде баяндап жатыр кім? Абу Бакр әл-Варрах. Тәубесі жерде жүре алмай қалу, жер кең болса да тарылып қалу яғни. Міне сонда ол шынайы тәубе болады. Бізде қалай? Кеше істесең, бүгін ұмытып кетесің. Дұрыс па?
кешегін қоя салайық, жаңа қазір істеп тұрған ісіңді не істейсің? Ұмытасың дегендей. Бұлар қараң, сол істі істеп тұрып қатты өкінді. Бұл жерде бірінші олардың тәубесі шынайы болды. Екінші шыншылдықтың несі жемісі болды. Сондықтан мұсылман адам ешқашан өтірік сөйлемейді деген пайғамбарымыз. Қорқақ болу мүмкін, бірақ өтірікші ешқашан болмайды деген міне. Шыншылдықтың артықшылығы, әрі шынайы тәубенің қандай болуын көрсетті. Міне енді тәубе жалпы мұсылмандар, болмаса өзгеден кәфір болатын болса, олардың тәубесі қабыл болады. Қалай болады? Кәфір қауым болатын болса, ол бірінші иман келтіріп, сол істеген күфірлік ісіне өкіну керек дейді. Ал енді мұсылмандар күнәһарлар болатын болса, ол бірінші Алланың хақысы, екінші пенде хақысы деп бөлінеді дейді. Алланың хақысы болатын болса, күнә істеп қойған болса, бір күнә істеп қойған болса, оған бірінші не істеу керек? Өкіну керек, тастау керек, қайта оралмау керек болды. Негіз сонымен шектеледі. Алланың хақысына болған істе. Бірақ оған қоса ғалымдарымыз не дейді? Егер намаз тастап қойған болса, немесе ораза ұстамаған болса, орнын толтыру керек деді. Қаза намаздарын оқу керек, қаза оразаларын ұстау керек. Ал енді пенде хақысына келетін болсақ, онда сол жәбірленушінің ақысын қайтару керек. Қандай не зәбір бердіңіз? Қандай іс әрекет істеп қойдыңыз? Затын ұрлап алдыңыз ба? Дүниесін тартып алдыңыз ба? Әлде абыройын аяқ асты ететін сөз айттыңыз ба? Не істеу керек? Сол кісіге барып, соны тапсырасың, немесе кешірім сұрайсың. Ал егер оған шамаңыз келмесе, затын алып алдыңыз, кедей болып кеттіңіз. Таптақыр кедей дейді ғой. Мүлдем шамаңыз жоқ. Онда тек қана тәубе етіп, Алладан үмітін үзбей, Аллаға ғана кешірім сұрап, истиғфармен шектеледі. Ал егер жаңағы жағдай болып тұрып, ол кісіні таба алмаса, ұрпақтарына, жаңа қайтыс болып кеткен болса, ұрпақтарына береді. Егер ұрпақтарын да таба алмай, мүлдем жоқ болып, мысалы, ғайып болып кететін болса, онда сол кісінің атынан не істейді? Садақа береді. Қандай зат алып қойған болса, сол заттың көлеміндей сол кісінің атынан садақа етеді. Ендеше бұл негізі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам бір хадисі келеді, соған негізделеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам сахабалардың, бір топ сахабалардың жанына отырды да, «Атадруна мәни тәйіп» деді. Тәубе етуші кім екенін білесіңдер ме? Шынайы тәубе еткен адамның тәубесі қабыл болған адамды айтады ғой, тәубе етуші деген. Сол кім екенін білесіңдер ме дегенде, «Қалу Аллахумма ла». Жоқ, біз білмейміз деді. Сонда пайғамбарымыз «Иза табал абду ва лам ярда хусамауху фалайса битайб» дейді. Егер біреу тәубе еттім деп тұрып, жәбірленуші кісі соған разы болмаса, яғни зиян келтірген кісі оған разы болмаса, онда ол тәубе етуші емес деді. Тәубесі қабыл емес деді. وَمَنْ تَابَ وَلَمْ يُغَيِّرْ لِبَاسَهُ فَلَيْسَ بِتَيْبٍ. Біреу тәубе еттім деп киімін өзгертпесе, онда ол тәубе етуші емес. Қазір соңынан ол әрқайсысына жеке-жеке тоқталып, қандай мағына екенін ашып көрсетеміз. وَمَنْ تَابَ وَلَمْ يُغَيِّرْ مَجْلِسَهُ فَلَيْسَ بِتَيْبٍ. Сол сияқты кімді біреу тәубе еттім деп өзінің орнын ауыстырмаса, ол да тәубе етуші емес. وَمَنْ تَابَ وَلَمْ يُغَيِّرْ نَفَقَاتَهُ وَزِينَتَهُ فَلَيْسَ بِتَيْبٍ. Нафақасын, жаңағы зейнет киім әшекейлерін өзгертпесе, ол да тәубе етуші емес дейді, тәубе еттім десе де. وَمَنْ تَابَ وَلَمْ يُغَيِّرْ فِرَاشَهُ وَوِسَادَهُ فَلَيْسَ بِتَيْبٍ. Төсегін, жастығын ауыстырмаса да, ол да тәубе етуші емес дейді. وَمَنْ تَابَ وَلَمْ يُوَسِّعْ خُلُقَهُ فَلَيْسَ بِتَيْبٍ. Тәубе еттім деп тұрып, мінез құлқын өзгертпесе, ол да тәубе етуші емес. وَمَنْ تَابَ وَلَمْ يُوَسِّعْ قَلْبَهُ وَكَفَّهُ فَلَيْسَ بِتَيْبٍ. Жүрегін өзгертпесе, қолын, алақанын өзгертпесе, кеңейтпесе деп жатыр. Міне, ол да тәубе еткен болып есептелмей, тәубе еттім десе де. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم, одан кейін пайғамбарымыз соңынан, فَإِذَا تَابَ عَنْ هَذِهِ الْخِصَالِ فَذَلِكَ
таибун хаққун дейді. Егер осы қасиеттердің бәрін орындаса, ол шынайы тәубе еткен болып, хақ тәубе болып есептелінеді дейді. Енді бірінші, зәбір көрген адам, жәбірленуші разы болмады дегеніміз, егерде оның абыройына дақ түсірген болсаңыз, немесе балиғаттап жаман сөз айтқан болсаңыз, мал дүниесін тартып алған болсаңыз, немесе жаңағы мүлкіне қол соғып ұрлаған болсаңыз, онда осының бәрін ол кісіге не істеу керек? Бірінші, зиян беріп кешірім сұрау керек. Жаңағыдай, мысалы, сөгіп балиғаттап қойған болса, егерде затын алып қойған болса, ол кісіге табыстау керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадисінде не дейді? Егерде кім өзінің бауырының қандай да бір нәрсесіне зиян берсе, немесе абыройына дақ түсіретін іс-әрекет істесе, онда қиямет күні, яғни дирхам, динар болмайтын күн келмей жатып, яғни қиямет күні келмей жатып не істесін деді? Халалдап алсын өзін, яғни кешірім сұрасын деді барып. Егер де кешірім сұрамаса, онда қиямет күні не істейді? Жәбірленуші одан ақысын алады. Алла субхану ва тағала екі қошқар сүзісіп қалған болса, мүйізі жоқ қошқарға мүйізі бар қошқардан ақысын алып бергенде, адамдардың да ақысын алып береді. Егер де біреуге зиян беріп қойған болсаңыз, онда не істейді? Сол адамға сауабын береді бірінші. Қандай осы дүниеде мысалы жақсылық жасаған болсаңыз, соның сауабын бәрі сол кісіге бересіз, жәбірленушіге. Егер де сауабыңыз таусылған болса, біткен болса, онда Құдай сақтасын, оның күнәсін арқалайсыз. Міне мүфлис деген сол. Қанша жақсы істеп, мынаған тілін тигізген, мынаған қолын тигізген, мынаған зиян берген, сол сауабын бәрі соларға таратады қиямет күні. А егер де шынымен де жаңағыдай жағдай болмай қалып, өкініп істеген ісіне қандай бір мысалы затты тауып кейінін соған жеткізсем деген үмітте болатын болса, Алла жақсы үкім беруші. Келесі бір хадисте былай баяндалады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сахабаларына тұрып күлді дейді. Сонда Омар бин Хаттаб, Алланың елшісі, неге күлдің дейді ғой. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, қиямет күні менің үмметіме екі адамды алып келеді. Біреуі зиян берген, екінші жәбірленуші дейді. Сонда жәбірленуші Алла Тағалаға, Алла, мынау зиян берген пендеңнің маған ақысын алып бер. Ақысын алып бер дейді. Сонда Алла субхану ва тағала, бұл бауырыңның ешқандай беретін жақсылығы қалмады саған дегенде, қиямет күні адамдар бір-бірінің күнәсін арқаламаушы ма еді? Жәбірленушілердің күнәсін арқаламаушы ма еді? Дегенде Алла субхану ва тағала басын көтер дейді. Басын көтергенде алтыннан жасалған қалашық, зәулім сарайларды көреді. Сонда ол пайғамбарларға, сыдықтарға берілген бұл нығмет шығар. Дегенде Алла субхану ва тағала бұл қалашықтың кім ақысын береді? Сол соныкі дейді. Ал енді оның ақысы қалай дегенде, бұның ақысы кімде, кімнің қолында бұндай ақы бар дегенде, бұның ақысын төлеу сенің қолында да тұр дейді. Қандай дегенде, бауырыңды кешіру деген екен. Сонда Алла субхану ва тағала сол жерде ол бауырымды кешірдім дейді. Онда бауырың қолынан ұстап екеуің сол жәннатқа кіріңдер дейді. Соңынан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, Алладан шынайы қорқыңдар. Өздерің араларыңда жақсы бітім құрыңдар, бір-біріңе мейірімді болыңдар, және кешірімді болыңдар. Алла Тағаланың өзі сол қиямет күні адамдардың арасына осылай бітім жасап жатыр. Сұлх жасап жатыр. Жарастырып, татуластырып жатыр міне дейді. Ол мен негізі ойлап қалмаңыздар. Ол кешіре салады екен ғой. Сол жерде солай деп айтқан жоқ. Алла Тағала қалаған құлдар ғана болуы мүмкін ол. Сіздің ішіндегі ниетіңіз қалай болды? Алып алып бермеймін деген ниет болса, ол Құдай сақтасын, сол ақысын алады, жаңа мүфлис болып қалуы мүмкін. Міне, жәбірленушіні разы ету деген осылай болады. Оны таба алмаса, қайтыс болып кеткен болса, ұрпақтарына береді. Ұрпақтарын таба алмаса, сол кісінің артынан садақа етеді. Және де сол кісіңге Алла Тағалаға кешірім сұрайды. Аллахым өзің кешірім ал. Сол жарылқау тілейді сол кісіге міне. Енді екіншісі, киімді ауыстыру, өзгерту қалай болады? Егер де қайбындай бір киім, қымбат киім киіп алып, тәкаппарлық жүрегіне енген болса, өзгерту керек. Оны неге өзгертеді? Кішіпейілдікке, қарапайымдылыққа. Адамның жүрегінде иненің ұшындай бір тәкаппарлық болса, ол жәннатқа кіре ме? Кіре алмайды
деді ғой. Демек не істеу керек? Қарапайымдылыққа өту керек. Әл-базаза минал иман деген, қарапайымдылық ол иманнан деген, міне. Кейін орнын ауыстыру. Жаңағыдай тыйым салған орындарға барса, қазіргі дискотека, анау, мынау, шайтани орындар бар ғой. Міне сол орын неге ауыстырады? Орнын қай жерге өзгертеді? Білім мәжілісіне, уағыз насихатқа, міне тіпті кедейлердің алдына барып отыру. Өйткені адамның жүрегі бір-біріне не істейді? Жақындайды. Кедейлердің жанына отырсаңыз, кедейдің жағдайын жақсы түсінесіз. Оның жағдайын жақсы түсінгеннен кейін оған не? Қол ұшын беруіңізге не істейсіз? Ұмтыласыз міне. Мынау 10 немесе 9 тақуа адамның алдына бір пасық жүретін болса, ол тақуа болады дейді. Керісінше 9 пасықтың жанында бір тақуа жүретін болса, бірте-бірте ол солардың сөзін сөйлейді, боқ сөз болса боқ сөз, тыйым салған іс болса сол істі істеп бірте-бірте сол пасық болып кетеді міне. Сондықтан да не? Орнын ауыстыру, әрі жолдастарында не? Дұрыс таңдау білің осында. Өйткені мынау мұқтаж жандар, кедейлер болса, жаңағыда айтты ғой, қол ұшыңды бересің дегендей. Өткенде бір жақында бір не ролик көріп қалғам, сол батыс елдерінде, Америкада тәжірибеден өткізіп жатыр да бір қоғамдық ортада. Бір бомж үйі еш нәрсе жоқ, көшеде қаңғырып жүрген адамды тәжірибеден өткізеді. Жаңағы столда жаңағы адамдар отыратын орындықтар отыр ғой, паркта немесе басқа жерде. Ұйықтап жатқан жерінде жаңағы тәжірибе өткізіп жатқан адам ақша қойып кетеді. Ол жаңағы орнынан ұйқысынан тұрғаннан кейін ақшаны алып не істейді? Магазинге, дүкенге барады. 2 пакет зат сатып алып келеді. Одан кейін жаңа тәжірибе өткізіп жатқан адам жанына келіп, телефонды алып, қызы ауырып жатқандай сөз сөйлейді. Ар жақта әйелі звондап жатыр, қызың қатты ауыр халде, оған ешқандай дәрі-дәрмекке ақша керек, қаражат жоқ. Айтады ғой, не істеймін, қаражат жоқ, қайтеміз, қымбат, мұндай деген, ана жандағы үйі жоқ адам естіп отыр ғой бәрін. Сонымен кішкентай анау жылап не қылады ғой, образға кіреді дегендей. Міне сол кезде бауырым деді, не болып қалды? Жағдайын сұрайды. Осындай жағдайға тап болдым. Сенің жағдайың қиын екен дейді. Тоқтай тұршы, қоя тұршы деп. Жаңа пакетін көтеріп, дүкенге барып, біраз уақыттан кейін қайтып келіп, қолына ақша береді, ұстатады. Бұл қайдан алдың? Жаңа сен келмей жатып осында біреу ақша тастап кеткен еді, менен қараған сен қатты мұқтаж екенсің. Соны өткізіп саған ақшасын бердім деді. Ана өзінің басынан өткен қиыншылығын дәмін тартты. Сол мұқтаж жандардың несін, жағдайын түсінді. Қараңыздар, бұл жерде дәл сондай. Мұқтаж жандардың алдында жүретін болсаң, онда сен не істейсің? Өзіңе бір ғибрат ретінде аласың. Егер де қатты жағдайым жоқ, жаңағыдай кедей болып кетіп, немесе ауырып қалдым дейтін болсаң, өзінен кейінгі төменгі дәрежеде адамға қара, сонда тәубеңе келерсің. Немесе бір шыңға жеттім, болды, бітті, менен асқан ғалым жоқ дейтін болсаң, өзінен бір жоғары дәрежедегі ғалымдарға көз жүгірт, тәубеңе келерсің. Міне. Сондықтан орын ауыстыру деген осының бәрін қамтып кетеді. Кейіннен тағамын өзгерту қалай болмақ? Әрине харам тағамнан аулақ болып жүреді, және шүбһә, күмән, және шәхуа, қатты тойып жеу осыдан аулақ болу керек. Неге? Бүткені бұл күмәнді іс белгілі, харам да анық, халал да анық, бірақ арасында күмәнді істер бар. Кім одан сақтанса, абыройын дінін сақтапты дейді. Шахуатта сол жаңағы ел жемеген тағамдарды жеймін мен. Немесе арнайы сонау батыс елден заказ беріп, сол ел жемеген нәрсені жеп жататындар бар міне. Осының бәрін неге өзгертеді? Қарапайымдылыққа, халал тағамға. Кәсіпті, нафақасын өзгерту деген кәсіпті өзгерту. Халал адал кәсіп істеу, және де зейнет әшекейлерді өзгерту дегендей жаңағы қарапайымдылықты меңзеп жатыр бұл жерде. Зәулім сарай соқпа,
қарапайым бол деген сөз. Пайғамбарымызға назар сал, пайғамбарымыздан ғибрат ал. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламға Омар бин Хаттаб келіп, Алланың елшісі, мынау Кисра, мынау Қайсар, біреуі жылы төсекте, қалың төсеніштерде отыр, біреуі зәулім сарайдың ішінде отыр, олардан қарағанда сен лайықтылырақсың дегенде, о Омар деді, олар дүниедегі бүкіл нығметтерін осы дүниеде сұрап қойғандар, ал біз ақыретке арнағандар. Сондықтан да қарапайымды болайық деген мәні. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның үйінде шамалы ғана заттар болған. Бір құмырасы, жаңағыдай бір жүннен тоқылған төсеніші, арпа, кішкентай ғана қараңыз, арпа жейтін азықтары. Бір күн үйінде мысал от жанатын болса, бір апталап, бір айлап, от жанбай қалуы мүмкін. Міне сонда Жибрил алейхиссалам келіп, о Алланың елшісі, қаласаң, Алла Тағала саған мына тауды алтын етіп береді. Дегенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам жоқ деді. Дүниені ақылы жоқтар сұрайды, ал біз ақыретті сұраймыз. Ендеше бір күн аш болсам, екінші күні тоқ болайын. Аш күнімде Аллаға жалбарынып, дұға етіп сұрайын, тоқ күнімде Аллаға мадақтар айтып, мақтаулар айтайын деді мені. Міне пайғамбарымыз осындай болған. Демек, зейнетті өзгеру осылай болады. Төсекті өзгерту деген жаман істеп қойған болса, немесе жаман жерде жүрген болса, онда соның орнын түнде намаз оқумен толтырсын дейді. Түнде намаз оқу жүрекке жайлы дейді. Тахажжудта тұрып намаз оқудың артықшылығын келтірген хадистерде. Міне аятта келді, «Уәл мустағфирина бил ашхар» сәресінде Алладан кешірім сұрағандар деген сол, яғни сәресі уақыты, таң намазына таяған уақыт, ол кезде адамның жүрегі жай табатын уақыт, тып-тыныш болады, және періштелер куәлік ететін, яғни жиналып сол жерде топталып тұратын кез болады. Қазір мысалы намаз оқысаңыз біреу өтеді, алдыңыздан өтеді, бүйтеді дегендей, ал түнде тұрып намаз оқысаңыз, сізге ешкім кедергі болмайды, әрі сіздің тұрғаныңызды ешкім көрмейді, көрші, мысалы басқалар енді кемде-кем ғой көретіні, әрі риядан аулақ болады. Бірақ ол жерде адам намаз оқыған өзінде де мынандай өзінде таңғалу деген нәрседен аулақ болу керек. Мен тахажжуд намазына тұрып жатырмын, кім тұрып жатыр? Талғат тұрып жатыр ма, жоқ, басқалар тұрып жатыр ма, жоқ, мен тұрып жатырмын деген нәрседен аулақ болу керек. Керісінше барлығы тахажжуд оқып қойып, менен қалып қойыппын деген адамда не болу керек? Көкейінде сол нәрсе болу керек міне. Сол кезде ғана сіз бірінші риядан аулақ боласыз, екінші өзіне таңырқаудан аулақ боласыз. Өткені бұның барлығы адамның амалын жойып жіберетін іс-әрекеттер. Енді мінез құлқын өзгерту деген жүрегі қатайып қалған болса, жұмсару керек, мейірімді болу керек. Яғни ішкі жан дүниесі мен сыртқы жан дүниесінің бәрі бірдей болу керек, былайша айтқанда. Жаңағыда күлімсіреп жеке қалғанда қанжар соғатын адам болмау керек. Ал енді жүрегін кеңейту деген әркімге сенімін, әрқашан, әр уақытта сенімін арттыру керек. Мысалы, сізге біреу келіп жатыр ма, мұсылман ба, сеніңіз. Қазір өзіңнің туыстарыңа негізі сенуден шығып жатқан нәрселер бар қазір. Қойшы, оған бергенін берсе бермей қояды дегендей, сенімді жадынан шығармау керек, сенімді болу керек, бәрі сенім арту керек деген. Кейіннен Аллахан ашық белгілі жомарттылық ол. Қолыңыз ашық болсын. Ойлап қалмаңыз, бір 100 теңге беріп тұрып, дүниеңізден 100 теңге кеміді деп ойламаңыз. Керісінше Алла Тағала оны еселеп орнын толтырып береді. Немесе бәлекеттен сақтап қорғап қояды. Ол жөнінде негізгі уақиғалар, қиссалар жеткілікті. Иншалла оны тыңдап та естіп жатқан шығарсыздар. Ендеше арақ ішкен болса, орнын балмен, сүтпен ауыстырсын. Немесе жаңағыдай зina қылған болса, орнын жесірлерге қамқоршы болып, жетімдерге қамқоршы болумен не істесін? Орнын толтырсын. Міне, тәубе деген осылай екен. Өзгерту керек, өзгеруіңіз керек. Тәубе еткенде жүрегіңізбен қосып, тіліңіз екеуі қосылу керек. Мүлдем өзгеру керек. Сонда оның тәубесі шынайы болады дейді. Алла субхану ва тағала
فإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. Мен сондай иман келтіріп, тәубе еткендерді және ізгі амал істеп дұрыс жол тапқандарды тура жолға салып, олардың тәубесін қабыл етем деді. Міне, кешірем деді. Демек, не істеу керек? Шынайы тәубеге осылай әрекет ету керек. Негізі бұл хадистің, тағы да мысал бұл сөздердің бәрі неге негізделеді дейді? Пайғамбарымыз хадисін келтірген, білесіздер, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадисінде былай баяндайды, Абу Хурайрадан жеткен риуаятта, бір кісі 99 адамды өлтіреді. Бірінші бір адамнан сұрағанда сенің тәубең қабыл емес деді. Оны өлтіріп 100-ге толтырып екінші адамнан сұрағанда не деді ол кезде? Сен бірінші мына жерді тастап, өткен бұл жерде бәрі залымға толған адамдар. Сен екінші бір жерге бар, өткен ол жерде жақсы адамдар бар. Яғни орның өзгерт деген сөз. Демек, мына жоғарыда баяндалған нәрсенің бәрі міне осыған негізделеді екен. Негізделеді екен. Мына жерде Абдулла бин Муғаффал өзінің әкесімен Абдулла бин Мас'удтың жанына келіп, сен пайғамбардан мына сөз естіген едің бе? Расында пенде егерде күнәсін мойындап тұрып, Аллаға шынайы тәубе етсе, Алла оның тәубесін қабыл етеді ме? Деген. Иә, әт-тәубату ан-надама деген екен. Иә, расында тәубе ол өкіну. Бірінші орында өкіну тұру керек. Қаншама адамдар көресің, күнә істеп қойдым, үйттім деп жай ғана отырады. Қателесіп қаптым мен, білмем қалай барып қалғанымды. Өкініш деген жоқ нәрсе. Сондай жағдайға тап болып жатырмыз. Құдай сақтасын, әйелін басқа біреумен ұстап жатып, сол жерде мысалы кешіріп жатқандар да бар ғой негізі. Қазір Европаның несі келген дейді, әйелін мысалы басқа біреуді төсекте ұстап алған, енді екінші рет ұстап алсам сені оңдырмаймын деген ғой. Сол жағдай бізге келіп жатыр қазір. Тәрбие, дін, иман, имандылық, инабаттылық. Біз қазақ атамыз өз қызды 40 үйден тыйым салып тәрбиелеген ғой. Міне тәрбие қайда жатыр. Сондықтан да міне осыға қатты мән беру керек. Батысқа еліктеген осындай болады. Салдары не болады? Бізде имандылық кетеді. Инабаттылық мүлдем кетіп қалады міне. Сондықтан да осыған тәрбиелеу үшін адамда бірінші иман керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам минбарда отырып, «Уаллази нафси биядик» деген екен. «Уаллази нафси биядик» деген бұл серт. Шыбын жаным иелігінде болған затқа серт деген ғой. Міне осы сертін естіп сахабалар көзіне жас алды дейді бірден. Әлі еш нәрсе айтқан жоқ. Бірақ соның өзінде өткені бұл пайғамбарымыз серт алатын болса, онда маңызды нәрсені ескертіп немесе айтатынын білді олар. Бірден көздеріне жас алды. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ма мин абдин юаддис салаватил хамса ва ясуму рамадан ва яжтанибул кабаира ас-саб'a إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يوم القيامة حتى إنها لتصفق дейді. Кімді-кім 5 уақыт намазын оқыса, Рамазан айында ораза ұстаса, және де 7 күнәдан аулақ болса, онда қиямет күні Алла субхану ва тағала оны 8 жәннатының қалағанына кіргізеді дейді. Міне қараңыздар. 7 күнәдан, 7 үлкен күнә бар. Хадисте баяндалды. Қандай? Аллаға серік қосу, адам өлтіру, сиқырлық, риба, өсімқорлық, жетімнің ақысын жеу, соғыстан қашу және пәк әйелге жала жабу. Міне осы баяндалды. Енді имам Захави білесіздер, Кабаир кітабында бірнеше үлкен күнәлар деп тізіп көрсеткен. Міне енді осы жерге қараңыздар, назар салыңыздар. Үлкен күнә атауы бар ма жоқ па? Бар екен, е? Өткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтты ғой, мубиқат деген үлкен күнәлар. Кімде-кім осы 7 нәрседен сақтанса деп хадисін келтірген. Енді қараңыз, үлкен күнәдан сақтанып жүретін болса, және де намазын оқып ораза ұстап жүретін болса, арадағы кішкентай күнәларға кафарат жеткілікті. Өткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи келесі хадисінде дейді, кімде-кім 5 уақыт намаз оқитын болса, бір намаз бен екінші намаздың арасында, бір жұма мен екінші жұма, және оған қосымша 3 күн қосылады. Осылардың кім орындап жүрсе, арасында кіші күнәларға ол кафарат, үлкен күнәдан сақтанса деді. Енді кейбіреулер кіші күнәнің үлкен күнәде бөлме істеген қандай тыйым салған іс болса, оның бәрі үлкен күнә деп есептегендерге негізі қарсы осы жауап болады. Бірақ
үлкен күнә екен, кіші күнә екен деп бөлмей, негізі кейбір ғалымдар айтады, сен күнәні кімге істеп жатсың, соған қара дейді. Күнәні кімге істеп жатсың, кімге қарсы іс-әрекет істеп жатсың? Ұлы әлемдерді жаратушы Раббыңа. Егер де сен сол нәрсені жүрегіңе енгізетін болсаң, шынайы мөміннің жүрегінде кішкентай күнәнің өзі үлкен саналады деген мәні. Содан сақтанады. Демек, үлкен күнәдан сақтансақ, ол кіші күнәға кафарат бар. Ал кім үлкен күнә істеп, бұл әлемнен, пәни дүниеден, бақи дүниеге тәубе етпей кеткен болса, оның үкімі Аллаға тапсырылады. Қаласа азаптайды, яғни жазасын алып болып кейін жәннатына кіргізеді. Қаласа сол жерде кешіп жібереді міне. Ал енді өлмей жатып, жаны алқымына жетпей жатып, тәубесін жасаса, әр ол шынайы болса, Алла субхану ва таала оның тәубесін қабыл етеді. Алла субхану ва таала баршамыздың тәубеміз қабыл болуын нәсіп еткен болсын. Және де қиямет күні есепсіз жәннатқа кіретіндердің қатарына қосып, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи сәлемнің, сиддиқтардың, шухадалардың жанында бас көтерімізді нәсіп еткен болсын. Уссалаллаху тағала аля хайр халқи Мұхаммадин ва аля алихи ва сахбихи аджмаин би рахматика я архамар рахимин.